Сәлеметсіздерме, алдыңғы тақырыптарда айтылғандай. Жалпы физика бойынша оқу экспериментін жүргізу кезінде әрбір білім алушы зерттеу жолын өзі меңгереді екен. Яғни алдында айтқанымыздай, ол гипотезаны құрастырудан бастап, соңында қорытынды жасауға дейін барлық зерттеу кезеңдерінен өтеді екен. Сондықтан да эксперименттік жұмыстарды жүргізу барысында зерттеу жобаларын орындау түрінде көрсетуімізге болады екен. Жалпы физика пәнінің оқу бағдарламасында жалпы жетістікке қол жеткізу үшін ғылыми тілді қалыптастыру мақсатында білім алушылардың сөздік қорын байыту, үш тілдегі физикалық терминдермен таныстыру бойынша жүйелі жұмыстар жүргізуді алуымызға болады. Физикалық процестерге диаграммалар, сызбалар, жалпылама және талдау кестелерін жасай білу дағдыларын, баяндау, сипаттау, салыстыру, графикті талдау, сонымен қатар қорытынды жасау сияқты дағдыларды қалыптастыру, есептердің шешімін сауатты рәсімдеуге назар аудару, жүргізілген практикалық және лабораториялық жұмыстары бойынша кеңейтілген жазбаша есептерді немесе ауызша баяндамаларды дайындай білуді дамыту және білім алушылардың ауызша және жазбаша сөйлеу мәдениетін, олардың пікірлерінің қисындылығын және дәлелдемелермен түйінделу дәрежесін арттыру ұсынылады. Яғни физикалық оқу экспериментінде осы мақсаттардың барлығына да жетуге болады. Сондықтан да біз осы зертханалық жұмыстарды орындау барысында мынандай алгоритм ұсынамыз. Бұл алгоритмді біз алдыңғы видеоматериалдарда да айтқан болатынбыз. Ең алдымен зертханалық жұмыс тақырыбын жазу, зертханалық жұмыс мақсатын жазу, міндетті түрде оқушыларға гипотеза құруды ұсыну, қажетті құрал жабдықтардың тізімін жасау, жұмысты орындау барысын жазу, қондырғының сызбасын дайындау, зерттеу нәтижелерінің кестесін құрастыру және толтыру, оны оқушыларға тапсырма ретінде берген дұрыс, және қорытынды жасау кезеңдерін бөліп қарастыруымызға болады. Сондықтан да зертханалық жұмыстарды немесе физикалық оқу экспериментін жүргізу барысында жобалық оқыту технологиясын қолдануға болады. Яғни зерттеу жобасы бойынша жұмыс ол оқушыларға ғылыми мәселені жоспарлау, тұжырымдау, гипотеза, эксперимент жасау, деректерді жинау және өңдеу, алынған нәтижелерді таныстыру бойынша практикалық тәжірибе алуға мүмкіндік береді. Яғни кез келген жобаның мақсаты әртүрлі негізгі құзыреттіліктерді қалыптастыру болып табылады. Жобаны біз жеке немесе топтық жоба ретінде қарастыруымызға болады. Жеке және топтық жобалардың артықшылықтарын қарастыратын болса, жоба бойынша жұмыс жоспары барынша дәлдікпен жасалуы және бақылануы мүмкін. Оқушыда жауапкершілік сезімі қалыптасады, өйткені жобаның орындалуы тек оған байланысты болады, яғни жеке жобаларға қатысты. Және оқушы жобаны орындаудың барлық кезеңдерінде тәжірибе алады, ойдан қорытынды жаңағыдай рефлексияға дейінгі барлық кезеңдерінен өзі жеке өтеді. Оқушыда маңызды дағдылар қалыптасады, яғни зерттеу жасау, презентациялық дағдылар және бағалау сияқты. Ал жалпы жаңағы топтық жобаларды айтатын болсақ, бұл жағдайда коммуникативтік дағдылар қалыптастыруға болады. Әр оқушы белгілі бір кезеңде көшбасшы ретінде көрінуі мүмкін, көптеген идеяларды, гипотезаларды, көзқарастарды қарастыру мүмкіндігі және жарыс элементі осы топтық жобалардың артықшылығы ретінде қарастырылады. Енді жоба бойынша жұмыс жасауда осындай үш кезеңге жіктеуге болады. Бірінші кезеңде жоба тақырыбын таңдау, таңдалған тақырыпта зерттеу мәселесін құрастыру, және жобаның мақсатын міндеттерін анықтау, жұмыс жоспарын құру, топтағы жұмыс міндеттерін бөлу, және де жобаны бағалау критерийлерін құру бірінші кезеңнің негізгі әрекеттері болып табылады. Екінші кезеңде жоба мақсатына қол жеткізу жолын анықтау, зерттеу аралық міндеттерді шешу, жобаны жүзеге асыру жолын түзету сияқты кезеңдерді атауға болады. Және үшінші кезеңде біз жобамен жұмыс барысында жобамен жұмыс нәтижелерін бағалау, жобаның есебін ұсыну формасын анықтау және жобаның презентациясы түрінде осындай үш кезеңге жіктеп қарастырсақ болады екен. Енді кез келген жобамен жұмыс жасау барысында мынандай бір схеманы қолдануға болады. Кез келген зерттеу жобасы ол сұрақ қоюдан басталады. Сұрақ қойғаннан кейін алғашқы зерттеулерді жасауға болады. Осы зерттеулердің негізінде гипотеза құрастырылады және осы ұсынылған гипотезалар эксперимент барысында тексеріледі. Егер де эксперимент барысында ұсынылған гипотеза, яғни болжам орындалатын болса, онда мәліметтерді талдау және қорытынды жасау
амалдары жүзеге асырылады. Және осы мәліметтер талдау кезінде нәтижелер гипотезаға сәйкес келуі мүмкін, немесе нәтижелер гипотезаға жартылай сәйкес келуі мүмкін. Содан кейін біз нәтижелерді хабарлау кезеңіне өтеді екенбіз. Егер де жаңағыдай сұнылған гипотезаға жартылай сәйкес келсе, немесе сәйкес келмейтіндей болса, онда қайтадан гипотеза құрастыру кезеңіне ораламыз. Ал егер де эксперимент барысында, эксперимент жаңағыдай нәтижелер тексеру кезінде ұсынылған гипотеза орындалмайтын болса, онда ақаулықтарды жою процедурасы, яғни жаңа барлық қадамдарды қайтадан жоспарлау кезеңі жүзеге асырылады екен. Енді осы ұсынылған жаңағыдай зерттеу жобасын құру моделінің негізінде, мысал ретінде калейдоскоп жобасын ұсынуға болады. Ең алғашқы кезеңінде жаңағыдай сұрақ, зерттеу сұрағын анықтауға болады. Мысалға, калейдоскоптағы айналар санын арттырудың пайда болатын бейнелер санына қалай әсер етеді деген зерттеу сұрағын қоюға болады. Соның негізінде біз гипотезаны құрастырады екенбіз. Мына жерде енді зерттеу жобасын рәсімдеу көрсетіліп отыр. Зерттеу жобасы теориялық бөлімнен тұрады. Және осы зерттеу жобасына қол жеткізу мақсатында біз қандай іс-әрекеттерді орындаймыз. Соған қысқаша түсініктемелер беріледі. Бұл жерде енді зерттеу жобасында міндетті түрде біз белгілі бір құрал жабдықтармен жұмыс жасаймыз. Сол құрал жабдықтардың зерттеу жобасында қолданылатын терминдер мен түсініктер және қандай жаңағыдай әдебиеттерге талдау жасалғандығы туралы ақпарат беріледі. Мысал ретінде мына зерттеу жобасын калейдоскопта жасау үшін үш айнасы бар калейдоскоп жиыны қолданылады. Қара түстік картондар, жаңағыдай қайшы, қарындаш сияқты құралдар қолданылады екен. Енді жұмыс барысына тоқталатын болсақ, біз зерттеуіміздің мақсаты жаңа калейдоскоптағы айналар саны пайда болатын кескіндер санына қалай әсер етеді. Соны зерттеуіміз қажет, соған байланысты анықталу қажет мәндердің кестесін біз мына түрде өрнектейді екенбіз. Яғни ашық айналардың санын, айналардың суретін, болжам және бақылау нәтижесі түрінде осыны біз зерттеу нәтижелерін жазып алады екенбіз. Және осы алынған нәтижелерді талдау кезінде мына келесі сұрақтар қойылып отыр. Яғни сіз калейдоскопты айналарды ашқан сайын нені байқадыңыз, пайда болатын кескіндердің саны артады ма, әлде сол қалпы қалады ма деген сияқты сұрақтарға жауап беру негізінде оқушылар жаңағы зерттеу жобасын, зерттеу жолын өздері таңдайды екен. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.